Алаштың алғашқы астанасы болған Орынбор облысындағы кей мектептерде қазақ тілі міндетті пән ретінде оқытылмақ. 125 мыңдай қазақ тұратын өңірде ұлттық дәстүрді ерекше қадірлейді. Алайда қазақ тілін үйренгісі келетіндер көп болғанмен оқулық тапшылығы қиындық тудырады. Дана Ғарифуллаеваның мамандығы дәрігер, бірақ ол қазақ тілінен сабақ беріп, өскелең ұрпақтың бойына ұлттық құндылықтарды сіңіріп жүр. Жас маман жуырда қайтадан арнайы білім алды. Оқытта қазір Алтай өңірімен хабарласып, сол жақтан кітаптарды күтіп отырмыз. Қашан келетіні әлі белгісіз, бірақ өзіміздің сайтымызбен қолданып, балаларды оқытамыз. Мақсатымыз сол, осы Ресейде тұрып, өзіміздің қазақ қандықтарымызға, достарымызға, бауырларымызға қазақ тілін үйрету, дамыту. 6 жастан бастап 60 жасқа дейінгі қандастарымыз қазақ тілін үйренуге тілек білдіріпті. Алғашында ғимарат жалдау қиынға соққан. Кейін қайырымдылық қоры қолдау көрсетіп, ана тілін үйренуге арналған арнайы кабинеттер дайындап берді. Келгеніме жарты жылдан асты, қазақ тіліне барып жүрмін. Қазақ тілі біздерге өте қажет, менің білмегенім көп, сол үйреніп жатырмын. Менің арманым орындалып жатыр. Орынбордың елу мектебінде қазақ тілі факультатив пән ретінде оқытылады. Енді оқулықтармен қамтамасыз етілген соң, міндетті пән ретінде оқыту жоспарланып отыр. Сонымен бірге бірқатар балабақшада қазақ тілі үйірмелері ашылмақ. Ресейден Индира Бегайдар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.